жаңа жыл қарсаңында жаңа бастама. Дәл осындай қарқынмен Бесқарағай жұмыспен қамту орталығы аудан жастарының бизнес бастауларына себепкерлік танытып жатыр. Құрметті жерлестер, бүгін Бесқарағай ауданында, Бесқарағай ауылында үлкен осы қуаныш. Жаңа жылдың қарсаңында жұмыспен қамту орталығы үлкен жұмыс жасап, бізге орталыққа кәсіпкеріміз жас болса да, көп балалы болса, отбасы болған рада, жақсы әдемі салон ашайын деп отыр. Себебі біздің үкіметтің үлкен үлесі көп. Елбасының саясаты мықты. Себебі осындай көп балалы аналарға көп көңіл бөліп, оғысерге жұмыспен қамту ретінде осындай грант беріп, ол үлкен қуаныш. Елбасының Қазақстан халқына жолдауында жеке кәсіпкерлікті дамытып, жаһандық сұраныс жағдайында ауданды жаңғырту керек екендігі айтылды. Осы орайда Бесқарағай жұмыспен қамту орталығы көп балалы және аз қамтылған тұрғындарға 500 мың көлемінде несие берді. Осы мемлекетіме үлкен рахмет айтамын. Мен көп балалы анамын, 5 балам бар. Осындай үлкен көмектер бола берсе деймін. Мен 505 мыңды алып, осы аппараттарымды алып, осы кішкене салонды ашқаныма өте қуаныштымын. Қазір өзім нақты жұмысым бар. Күнделікті ақшамды тауып отырмын. Осы центр занятости, осы Нұр Отан бағдарламасына бәріне үлкен рахметімді айтамын. Нәтижесінде Бесқарағай ауданы бір жаңа сұлулық салонымен және асханамен толықты. Жаңа бастамалардың ашылу салтанатында аудан әкімінің орынбасары жергілікті тұрғындар қатысты. Олардың айтуы бойынша бұл шара жастар жылын қорытындылайтын тамаша себеп екендігін жеткізді. Айдахметбек, Юлия Гусева, ТВК Алты телеарнасы. Назарбаев зияткерлік мектебі 2020-2021 оқу жылына студенттер құрамын қалыптастыру мақсатында 7-ші сынып оқушыларына сабақ беру үшін Қазақстан Республикасы тұңғыш президентінің өркен білім грантын алуға конкурс жариялайды. Жалпы Назарбаев зияткерлік мектептерінің жұмыс істегеніне 10 жылдан асты. Осы 10 жыл ішінде бұл мектеп өзіне жүктелген миссияны алғашқы кезеңін толық өтеді деп ойлаймын. Өйткені бұл мектептер құрылған кезде ең бірінші мына бүкіл білім беру жүйесінде дүниежүзіндегі жақсы озық тәжірибелерді және еліміздегі озық тәжірибені жинақтап және білім беру жүйесінің қандай да бір моделін құру керек болды. Эксперименталдық алаң ретінде құрылатын болды. Енді бұл жаңағы озық тәжірибені дүниежүзіндегі білім беру жүйесіндегі біз сараптап алдық, еліміздегі тәжірибені алдық, соны кіріктіріп бір үлкен оқу жүйесі пайда болды. Енді болашақта қазір алдымызда қазірде кірісіп кеттік осы тәжірибені бүкіл жаңағы еліміздегі жалпы білім беру мектептеріне енгізу міндеті тұр. Жалпы алғанда біздің мектептерде қандай жаңалықтар болды соңғы жылдары? Біздің мектеп шын мәнінде халықаралық мектеп дәрежесіне жетті. Яғни мына халықаралық мектептер кеңесі дегендер бар, CIS деген. Соны біз толыққанды мүшесіміз. Сонымен бірге ЮНЕСКО-ның мектептерінің ассоциациясының мүшесіміз. Және ЮНЕСКО-ның клубының мүшесіміз. Ең негізгі мәселе мына біздің оқу бағдарламамыз, NIS программ деп аталатын оқу бағдарламамыз дүниежүзінің көптеген елдерінде сонымен қатар рейтингі жоғары оқу орындарына мойындап отыр. Жалпы осындай кейінгі кезде болған жаңалықтар. Енді келесі оқу жылына біз 7-ші сыныпқа балалар қабылдауды бастадық. Ол туралы мектеп директорының орынбасары Гүлнар Қайсайынына айтып өтсін деп ойлаймын. Зияткерлік мектепке қабылданғаннан кейін конкурстық іріктеуге қатысу үшін туу туралы куәлік көшірмесі, ЖСН 086 нысандағы медициналық анықтама, өткен оқу жылындағы есеп карточкасының көшірмесі, сондай-ақ цифрлық фото сурет ұсыну керек. Көкейлеріңізге жүрген сауалдарға бағыттарыңыз жауап болды. Келгендеріңізге тағы да рахмет айтамыз. Жалпы біздің мектеп ұжымының атынан сіздерге келесі алдағы жаңа жылға шығармашылық табыс, кәсіби өсу тілейміз. Келгендеріңізге көп көп рахмет.
Үміткерлердің құжаттары 2019 жылдың 18 желтоқсанынан бастап 2020 жылдың 31 қаңтарына дейін Қарағайлы шағын ауданы бір мекен жайы бойынша қабылданады. Айда Ахметбек, Юлия Гусева, ТВК Алты телеарна. Жаңа жыл қарсаңында қалада шырша жедел алтын алу іс-шарасы өтіп жатыр. Жедел алдын алу шарасы кезінде полиция қызметкерлері семей жұртшылығына ағаштарды заңсыз кескен үшін қылмыстық жауапкершілікке тартылатындығын ескертеді. Аталған заңсыз әрекет жасағандарға 300 мың теңгеге дейін айыппұл салынады, немесе 30 күнге дейін қамауға алынады. Бүгінгі күні қалада қылқан жапырақ сатылатын сауда нүктелері анықталды. Айта кететін жайт, шырша жедел алдын алу шарасы аймақта 2019 жылдың 31 желтоқсанына дейін жалғасады. Айда Ахметбек, Юлия Гусева, ТВК Алты телеарнасы. Елордамыз Нұр-Сұлтан қаласында дүниежүзілік қазақ күрес қауымдастығының өткізуімен қазақша күрестен 8-ші әлем чемпионаты өтті. Жерлестеріміз дүбірлі додадан қанжығаларын алтын және күміс медальдармен майлап қайтты. Жеңімпаздарды туыстары мен достары қала өз жайында салтанатпен қарсы алды. Ел астанасында өткен әлем чемпионатына 33 елден 300-ге жуық спортшы қатысты. Байрақты бәсеке барысында ерлер 6 салмақ мен әйелдер 6 салмақ арасында 12 салмақ дәрежесінде чемпиондық атақ сарапқа салынып, бірден үш жерлесіміз жеңіс тұғырынан көрінді. Дастан Ықыбаев пен Архат Қайырбеков алтын алса, Бекзат Манасбаев күміс жүлдеге қол жеткізді. Өте тартысты бәсекелер көп болды. Басқа елдерде қазақ күресі деген қызығушылығы көп. Неге десеңіз, жарыс барысында қарап отырсаңыз, басқа елден келген ұлтта басқа ұлттан келгендер қызығар сәт қазақ шыршасының әрбір сөздерін әрбір ұпайларын жаттап алған сөздердің арасында да бапкерлердің арасында да спортшылардың арасында да бүк жамбас жартылай деген сөз айқайлап отырған кезде өте бір қуаныштылық. Чемпионат мен бірінші рет қатысып тұрмын. Өте жарыс өте қиын болды. Бірінші сұхбатым Қытай палуаны болды, екінші сұхбатым грузин болды, үшінші сұхбатым моңғол палуаны болды финалда. Екі жартылай әдісімен чемпион атандым. Жарыс өте мықты болды, жоғары дәрежеде. Төрт белдесу өткіздім. Жаңағы финалда тәжік палуаны мықты палуан екен, соған ұтылдым. Қазақ күресі жақсы даму үстінде. Енді әлі де алда көрсеміз деген үміттеміз. Олдары елордада ел намысын қорғап жатқанда ата-аналар үйде тақымын қысып отырды. Өз елімізде өткен әлемдік додада намысты қолдан бермеген ұлдарын көрген ата-аналардың қуаныштар қойнына сыймауда. Осы балаларымыздың екі шыңға шығып, әлем біріншілігінен қазақша күрестен бүгін алып бұл Қазақстанымызды, Шығыс Қазақстан облысының осы Семей қаласының қаншама жастары бәрін қуантып жатыр. Осы баламның жетістіктерін арғай алға қарай жүре берсін. Бүгін өте қуаныштымыз. Менің қос ұлым Дастаным мен Бекзатым және соңдарынан ерген Архат әлем чемпионатынан жеңімпаз болып келіп отыр. Маңдай терлері өздерінің еңбектері балаларыма әрдайым жолдарым болсын деймін, еңбектерің жана берсін деймін. Бұл жеңістің басты себепкерлері бірнеше жыл балуандарды баптаған бапкерлер. Бапкердің үмітін ақтау бүкіл елдің үмітін ақтаумен бірдей. Жеңімпаздарды қарсы алуға Айымбек Нұғымаров ағалары да келіп отыр. Қуаныштымын. Мен жеке бапкерімен бала кезден үлкен жігіт болдым. Семьясымен, папаларымен құтты болсын. Бұл менің қуанышым емес, халықтың қуанышы. Семей қал, Шығыс Қазақстан, Қазақстанның қуанышы. Әлем чемпионы болғанына қуаныштымыз. Ықыбаев Дастан, Манасбаев Бекзат, Әмірем Талғат бәрінің чемпион болғанына, Қазақстанымыздың көк туын желбіретіп жатқанына өте қуаныштымыз. Енді осындай жігіттеріміз көп болсын қазақтың бетке ұстар. Шығысымыздың, Қазақстанымыздың атағын шығарып жүре берсін. Қаласында өте үлкен бір қуаныш. Жаңа бауырларымыз әлем чемпион болып келе жатыр. Енді шын жүректен құттықтаймыз. Біздің енді Семейден қаншама мықты балуандар шығып жатыр ғой. Бірақ ішінен тағы да жылдың аяғында өте қуанышқа бөлеп әлем чемпионы болып Дастан досымыз бар, бауырымыз Бекзат және Архат бауырларымыз әлем чемпионы болып келе жатыр. Мен шын жүректен қуаныштымын. Жаңа ғана самолеттен күтіп алып өте қуанышқа бөленіп жатырмыз.
Айта кетейік, әлем чемпионаты біріккен күрес әлемінің 2019 жылға арналған ресми күнтізбесін енген және жарыстар толықтай халықаралық күрес федерациясы ресми өкілдері мен халықаралық дәрежедегі төрешілердің қатысуымен өткізілді. Сондай облысымыздың тағы бір балуаны 90 килограммнан жоғары салмақ дәрежесінде Талғат Әміреновті топ жарды. Ергет Тілеуқасым, Қартон Хан, Марат Сағымбаев, ТВ арнасы.